Биыл Қазалыда қамыс өңдеу зауыты салынуы мүмкін. Қазір аудан әкімдігі мен инвесторлар арасында келіссөз жүруде. Тараптар ортақ байламға келсе, жазғытұрым құрылыс жұмыстары басталмақ. Бұл туралы аудан әкімі журналистерге баспасөз брифингінде баяндап, өзге де жаңалықтармен бөлісті. Бүгін де сырдың құрғақ қамысына сыртқы нарықта сұраныс жоғары. Әсіресе неміс жұрты айрықша бағалайды. Қазір ауданда бірнеше кәсіпкер шикізатты шетел асырып жатыр. Әрине заң аясында. Дегенмен өзімізде өңделсе пайдасы көл көсір болмақ. Бастысы жаңадан жұмыс орындары ашылады. Мамандардың айтуынша Қазалы ауданында 16 мың гектардан астам қамыс алқабы бар. Еншіміздегі ен байлықты терең өңдеу үшін отандық инвесторлар қызығушылық танытып отыр. Қамысқа байланысты жаңа біздің келіп отқан инвестор әрине бірінші кезекте айтты бізге 10 мың гектар жер болу керек. Қазір Қазалы ауданында 16 мың гектар жер тек қана қамыс шығып тұрған жер бар. Одан бөлек бізде мынау орман шаруашылығы бар. Орман шаруашылығының алқаптарында да қамыс бар. Олармен де біз мынау келісімшартқа отырғымыз келеді. Себебі қамыстың өнімі бізге көп болған сайын біздің жерден өндірілетін өнім де жұмыс орнында көбейеді. Қамыстан қағаздан бастап түрлі құрылыс материалдарына дейін шығаруға болады. Бір сөзбен ебін тапсаң нағыз пайданың көзі. Аудан әкімдігі инвесторларға барлық инфрақұрылымдық желілерін дайындап беруді ұсынып отыр. Ал шикізат көршілес Арал ауданынан да тасымалданады. Келіссөз бекісе биыл өндіріс орнының құрылысы басталмақ. Жалпы Қазалы ауданы кәсіпкерлік саласы мен оқ бойы озық тұр. Өткен жылы 29 азамат тың кәсіптің тізгінін ұстады. Биыл да бір шаманысан іске қосылып жаңа жұмыс орындары ашылады, деді аудан әкімі. Шағын және орта кәсіпкерлік бірлік ауданда 5912 бірлікті құрап, оның ішінде тұрақты жұмыс жасап тұрғаны 5706 бірлікті көрсетіп отыр. Белсенділік көрсеткіші 96.4%-ға жетті. 2023 жылдың кәсіпкерлер тарапынан 16.9 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, ал осы салада жұмыспен ауданда қамтылған азаматтардың саны 2.8%-ға өсіп, жалпы көлемі 10.265 адам осы салада қызмет жасап жатыр. Солтүстік ауданда жол құрылысын жетілдіріп, электр желілерін жаңғырту жұмыстары да қарқын алды. Мәселен, биыл Қазалы қаласы, Әйтеке би кенті мен Қожабақы және Байқожа ауылдарының электр желілерін қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілмек. Сондай-ақ, Қожабақы Бегарстан би бағытындағы автомобиль жолы күрделі жөндеуден өтеді. Тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамту бағытында да кешенді жоспар бар. Биыл бірнеше елді мекен таза тіршілік нәріне қол жеткізеді. Ауыз сумен біздің ауданда 4 шалғайда елді мекен қамтылмай отыр, оның ішінде Шәкен, Шейлі, Шейтөбек, Сарбұлақ. Міне осы елді мекендерге өзінің ішкі мынау ауызсу сервисіне біз аудандық бюджеттен жоба жасап, республикалық бюджетке ұсындық. Одан бөлек биыл Ажар, Жұбан, Бірлік елді мекендеріне бюджеттен су тұтатын қондырғысын қоюды жоспарлап отырмыз. Өйткені бұл жер ықшамдалған ауылдар, бірақ халық тұрып жатыр. Сол жердегі жер асты суын пайдаланып халыққа сапалы ауызсумен қамтамасыз етеміз. Жұртшылықты көгілдір отмен қамту мәселесі де жіті назарда. Қазір Абай елді мекеніне газ желілерін тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мұнан бөлек демеушілердің қаржыландыруымен биыл 5 елді мекенге газ құбырын жүргізу межеленіп отыр. Елдес Әбділда, Шыңғыс Абай, Беркебұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы.